Быйыл қаладағы саябақтарда масаға қарсы дезинфекцияны жүргізу тендер бойынша дезинфекция Көкшетау компаниясына бұйырды. Олар тиісті жұмыстарды 4 мамырдан бастаған. Тұрғындар масалармен күресу шараларының нәтижелі екендігін растады. Комары вас беспокоят? Нет. Не беспокоят? Вообще дома нету комаров? Ага, нет. Нормально все? Нормально все. Комары не достают вас? Нет. Нет? А вы в каком районе живете? Вот здесь вот рядом? Возле попы? Нет, нормально нет. Все, да? Ага. Мы здесь вот у жителей спрашиваем насчет комаров. Комары вас не достают? Нет. Ну, к вечеру бывает, но так комаров нету. Нету, да? Тогда хорошо. Дезинфекциялау жұмыстарын жүргізетін мекеме қаладағы 25 нысанға жауапты. Оның ішінде орталық саябақ, темір жолшылар аллеясы, филармониялды Қопа көлінің жағасы бар. Ал жертөлелер мен тұрғын үй аулаларын пәтер иелері кооперативтері қадағалайды. Екінші обработканы мына июнь айының бірінші күндерінен бастаймыз, алла жаса. Біздің қазір істеп атқан препаратымыздың аты циперметрин. Ол өзі таможенный союз бойынша, Евразийский союз бойынша декларированный, рұқсат берілген препарат. Сонымен істейміз. Ол ешқандай залалы жоқ, әрине иісі бар. Сондықтан біз бұндай жұмыстарды таңертеңгі таңғы 5-тен бастаймыз. Бұл істер май айынан сентябрьді қоса бірге істелінеді. Мамандардың айтуынша, олар масамен күресу жұмыстарын жүргізуге дайын. Айгүл Мырзағалиқызы, Жамал Габдуллина, Бажан Смағұлов, Көкше ақпарат.